Лондонда Қазақстан үйі пайда болды. Мемлекетіміздің Ұлыбританиядағы елшілігі ғимаратының жоғарғы жағына Қазақстан хаус деген маңдайша орнатылды. Бұл шетелдік мекеменің жоғары мәртебесін айқындай түспек. Толығырақ Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы тарқатады. Пальмаль – Лондонның орталық көшелерінің бірі. Қаланың миллиондаған тұрғыны мен қонағы күнбе-күн елшілік ғимаратының маңынан өтеді. Егер бұрын оның төбесінен көк туымыз ғана желбересе, енді Қазақстан хаус атты ресми маңдайша да ерекше көзге түсіп тұр. Біздің дипломатиялық өкілдік Ұлыбританиядағы ТМД елшіліктерінің арасында алғашқы болып осындай мүмкіндікке ие болып отыр. Ол Біріккен Корольдікпен айрықша әріптестік қарым-қатынас орнатқан мемлекеттерге беріледі. Британиялық сарапшылар бұл бастаманы оң бағалап отыр. Бұл Лондонның нағыз жүрегінде орналасқан қаланың ең маңызды жері. Маңдайша Қазақстанды Ұлыбритания астанасына бар мемлекеттердің ең жоғары жағына орнықтырады. Ұлыбританиядағы елшілік бұл мәселемен ұзақ уақыт айналысқан. Сәйкесінше келісімді Вестминстер корольдік ауданы лорд мэрінің жеке санкциясынан кейін алу мүмкін болған. Елшіліктің ресми мекенжайы ретінде Қазақстан хаус енді Royal Mail британиялық корольдік пошта қызметі және электронды карталар әрі іздеу құрылғылары арқылы пайдаланылатын болады. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.